Қайырлы күн, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Мен Лида Кос, фудблогермін. Бүгін ашытылған қатпарлы қамырды қолдана отырып, екі түрлі нұсқада сардельки пісіретін боламыз. Достар, менің каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Айтып өткенімізде екі түрлі нұсқада қамырды алып, бүгін сарделька жасаймыз. Квадраттық үлгідегі қамыр, бұл дайын қамыр, яғни магазиннен сатып алынған. Ал дөңгеленген қамыр, бұл өзімнің үй жағдайында жасаған, қолдан жасаған қамырым. Ашытылған қатпарлы қамыр жасаудың видеосы каналымда жеке видео болып түсірілген. Қарап көрсеңіздер болады. Бірінші өзімнің дайындауымен жасалынған қатпарлы ашылған қамырымды алып осылай бірнеше бөліктерге бөлеміз, және жеке-жеке күлшелеп, дөңгелектеп шығамыз. Енді дайын қамырды да алып, осылай төрт бұрышты күйінде жайлап, оқтаумен жайып, кішкене текстеп аламын. Одан кейін бұл қамырды да бірнеше бөліктерге бөліп шығамын. Бірақ осы төрт бұрышты күйін сақтап қалдырамын. Видеода көріп тұрғаныңыздай, мінекей осындай ыңғайлы төрт бұрышты бірнеше бөліктерге бөліп аламын. Енді мен начинка ретінде сардельки алдым. Сыр етінен жасалынған, алдын ала қайнатып дайындап алдым сарделканы. Сарделька өте жуан болғандықтан, ірі болғандықтан, одан кейін қайнатылғаннан кейін ол тағы да кішкене өсті, сондықтан мен оны екіге бөліп аламын. Неке барлық сарделканы осылай ортасынан бөліп дайындап алдым. Осы сарделканы қазір жасалынған қамырларымызға ортасына салып, екі үлгіде бүктейтін боламыз. Бірінші дайын қамырдың осындай төрт бұрышты нұсқасын алып, ортасына сарделканы қоямыз. Одан кейін екі жағынан осылай кеселеп, қамырды екі жағынан кесіп шығамыз. Енді қамырдың екі жағындағы кесіктерді осылай бірінің үстіне қоя отырып, кәдімгідей шаш өрген сияқты өріп шығамыз. Өрілген сарделка шығады. Міне, видеода көріп отырғандарыңыздай, тура осылай әдемі қылып бүктеп, өрілген сарделканы жасап шығасыздар. Келесі қамырларды да дәл солай қылып бүктеп шығамыз. Ортасына сарделканы қойып, қамырды екі жағынан өріп, осылай жасап шығамыз. Келесі кезекте мен өзім жасаған қатпарлы қамырды алып, күлшелеп қойған қамырлардың әрқайсын текстеп, жұқалап, осылай оқтаумен жайып аламыз бірінші. Одан кейін ортасына сарделканы салып, дөңгелетіп ораймыз. Бізде екі түрлі қамыр болғандықтан екі түрлі жасадым. Яғни екі түрлі бүктедім. Қараңыздар, қолдан жасалған қамырды осылай орап жасадым. Ал алдында көргендеріңіздей, магазиннен алынған дайын қамырды өріп жасадым. Үй жағдайында жасалған өзімнің қамырымды әр күлшені осылай жұқалап жайып, ортасына сарделканы қойып, дөңгелектеп, орап, барлығын осылай жасап шықтым. Үй жағдайында жасалған бұл қамыр өте жұмсақ, эластичный шыққаны көрініп тұр. Қолға жабыспайды, жұмыс жасаған кезде өте ыңғайлы, жайған кезде де тегіс әдемі болып жайылады екен. Мінекей, барлық қамырымызды, ішіне сарделькамызды салып, дайындап алдық. Дайын қамырымен өріліп жасалынды, ал қолда жасалған үйдің қамырымен оралып жасалынды. Барлығының үстіне сүттен және жұмыртқаның сарысына жасалынған сұйықтықты осылай жағып шығамыз. Сарделькаларымызды 180 градусқа қыздырылған пешке пісіріп аламыз. Пісіру уақыты 15-20 минут. 20 минуттың ішінде бүгінгі дайындаған сарделькаларымыз пісіп шықты. Қараңыздар, қандай әдемі қып, қызыл, қытырлақ. Екі қамырдың ешқандай айырмашылығын көрмедім. Тек дайын қамырмен жасалынған сарделька сәл майлы болды. Үй қамырмен жасалынған сарделькалар жұмсақ болып шықты. Енді өздеріңіз ойлап қараңыздар.
Егер үй жағдайындағы қамыр мен сатып алынған қамырдың еш айырмашылығы болмайтын болса, қайсын таңдайсыздар? Магазиннен сатып алған дұрыс па, әлде үйден жасаған дұрыс па? Сарделька-ның балаларға ұнағаны соншалықты, өте жұмсақ дәмді болғаны сондай, тіпті салқындағанын күтпей, біразын жеп қойды. Достар, менің рецептімді пайдаланып, үй жағдайында міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.